Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапармен Қытай Халық Республикасына барды. Президент ұшағы Бейжіңге қонды. Елбасы «Бір белдеу, бір жол» форумына қатысады. Онда 30-ға тарта елдердің көшбасшылары бас қосады. Жиын ертең басталады. Делегациялардың дені Қытай астанасына бүгін аялдады. Форум «Жібек жолының экономикалық белдеу» жобасын шарата түсері анық. Бұл бастаманы Қытай төрағасы Си Цзиньпин осыдан 4 жыл бұрын көтерген болатын. Қазір жемісін беріп келеді. «Бір белдеу, бір жол» форумында сол экономикалық белдеудің алғашқы нәтижелері сараланат. Айта кетсек, аталған бағдарламаны іске асыруда Қазақстанның үлесі зор. Ұлы Жібек жолының тармақтары ұлы даланы төтесінен басып өтіп, төрт тарапты түйістіргені белгілі. Бүгін сол бағыт нұрлы жол бағдарламасымен астасып жалғасып жатыр. Ертең форум алаңдарында инфрақұрылымдық байланыстарды бекемдей түсу, сауда-саттықты дамыту, қаржылық интеграция мәселелері кеңінен пысықталады.